sağımıza bağ işim var. Çok kalmışsın. Bu номер берді. Ана алдына тағы отыр. Қарам. Айда. Номер берді. Бұл жүріп кетеді қазір. Тоқтатамыз ба жолға шығып? Тоқтатамыз, тоқтап отыр ғой. Газ мен машинаға барамыз, секілін алайық. Камера қойып? Мәке. Какие у вас еще не согласен? Алло! Газ у вас будет, газ у вас! Здравствуйте! Как ваши дела? Хорошо? Давайте познакомимся, ваше служебное удостоверение. Гражданин Республики Казахстан. Почему остановили машину? Сариев. Как? Бекберге. Айтпаевич, да? Инспектор службы ГПП до 24 года, да? Старший лейтенант. Вы чем занимаетесь? Чем занимаетесь? Патрулируете. Патрулируете? А с водителем зачем встречались? С водителем? Какой водитель? Ну, белая иномарка. А? Нет, нет. Госномер не снимали у него? Да, ладно. Можно ваше удостоверение? Зачем? Надо. Зачем? Надо. Ну зачем? Надо, вы кто? Ну зачем вам это? Я гражданин Республики Казахстан. Вы кто вы? Ну, я гражданин Республики Казахстан. Вы кто? Гражданин Республики Казахстан. Водитель чакрыватын. Ассаламу алейкум, құрметті жүргізуші. Түсі бересіз бе көліктен? Алдында нарушениелеріңіз көрсетейін деп отырмын, жүргізушісіз ғой. Түсіңізші көрсетем.
Siz ko jürgüzüşsiz ki ayta ekta. Kimsiz la? Otura ver kötün gıcaps kalanca. Assalamu alaikum. Bilmiyorum. İsmim Balkbayev Asgat Bolat. Asko Asko деп. Танып көпчүлүк. Калайсыздар? Кызметтериңиз калай? Амансыздарбы? Кызметтик күбөлүгүңүз көрөйкүш. Водителге нарушениелериңизден таанысыңыз түсүңүз десем түшпөйт анан полицияга айта бер дейди го сизге. Сиз го дейм старший. Коркуп койгансыз ба? Кимби машинадан деп. Жок, үйтпөйм. Жок, мына суроону көрсөтпөй коёңуз. Аты жөнүңүз көрсөтүңүз болду. Тура берсин, тура берсин, тура берсин. Тура берсин дейм. Суроо казы бәрине карап атыр го. Бәлебек. Саиф Бакберген. Болду. Бакбердиген мырза келиңиз. Багана. Багана гос номер бердиңиз го ана машинага? Кайсы? Тынчтык ба? Жаңа 110. 110? Иә. Жок, бергенсам. Бермедин ба? Алдап турган жоксуң ба? Госслужащийлер алдаса билесиз го эмне болотун, иә? Жок, кечке тартылабыз. Тартыласыз, иә? Тартылганда башкаларга караганда эмес. Жаман тартылат. Вы сейчас на службе находитесь? Да. А почему без стабильного руля? Стабильный? Да. Почему у вас стабильный? Нам стоп тыш. Подписывай. Чем болай? Стабильный, да. Стабильный кару жок. Жиретки жок. Кызмет аткаруу барысында кию керек сол каупсуздук чараларын сиздердине камтамасыз этет. Дурус ба? Келиңиз алдында нарушениелерин көрсөтөйүн. Тийиштүү каттамасын толтуруңуз анан водителге. Караңыз. Бизде 19-чү бөлүм бар жол жүрүш кагыйдасы боюнча. 19-чү бөлүмдүн 6-чы жана 7-чи тармактары бар, э? Билесиз ба? Сиз жүргүзүүчүнү сатып алдыңыз ба, окуп алдыңыз ба? Окуп алдым. Окуп алдыңыз, э? Көрүнүп тур, окуп алдыңыз, потому что полициясыз. Окуп аласыздар. 19-чү бөлүм билесиз, э? Фар жарып жүрүү керек, э? Жаап жүргүн? Жок, кайсысы? Фар. Фар ма? Фар көрүп турсуз ба? Жанып турган. Фар ма? Фар ма? Айтыңызчы анан фарды. Туманник. Туманник десеңчи. Бизде 19-чү бөлүм 6-чы тармагында келеди. Туманник жакын жарык фарлар менен немесе ближний бар го ближний ичиндеги модный болуп жанып туратынчы анау подпарник дейбиз го сол менен жануу керек дейт бул нарушение жата ма жатпаган үчүн бирге кошуп жануу керек ближний фар деген бирге жануу керек иә ближний мен или подпарник менен жануу керек деп атырмын сизге түшүндүңүз ба 19-чү бөлүм 6-чы тармак ачып карасаңыз болот тийиштүү акимчилик каттамасын толтуруп берсеңиз жүргүзүүчүгө планшетиңизди алыңыз иә жетісай қаласы астана уақытымен примерно 12 болып жатыр біз далада жаурап тұрмыз қаптаманы далада толтыру керек суық қой жетісайларыңыз кәдімгідей жауын жауып тұр айфондарымыз қырқылып жатыр а так дөңгелектері бәрі әдемі болттары барлыгы түгел эгер а бир фирма бир фирма барлыгы барлыгы түгел адеми дөңгөлөктөрүңүз күчтүү адеми сиз үстүңүзгө жилетки кийип алыңыз артына чыгып планшетиңизди алыңыз ташып кетейин деди ма эмне деди алдыма тартып не кылдыңыз Бакберген миндиңиз түстүңүз ходовой огни бул жанып турады фарасы кане жанып тур кане жок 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 бул туманник бул туманник бул фар эмес фар эмес ходовой огни жанып туру керек ходовой огни жанып турма жок жок кане кане жанып турган жок инспектор мага жол жүрүш кагыйдасын үйрөтпөй коюңуз негизи мына сизге өзүңүз тааныштырыңыз десем тааныспайм дейди мен казакстан республикасынын азаматымын жок дурус го жеке планы көрсөтүңүз деди иммиграционный полиция ма видит мое удостоверение менин кызмет күбөлүгүмдү көрсөттүм өзүм тааныштырдым менден сурасаңчы мен да берейин сизге көрсөтпөй жатыр өздөрү ким экенин мен основание какое каяктан билесиң ким экенин ким экен получается получается азыр сиз мына заңды дейсиз беле заңды заң 660 бап ба акимчилик бузуучулук кодексте далилденгенди бурмалоо деген далилденип турмун биз бир нечесине толтурганбыз не только сиз каттама толтуруңуз кужатын алыңыз калк көрүп отур алыңыз
19 бөлім 6 тармағын талаптарын оқып көріңіз. ПДД бар ма? ПДД, ПДД. Міне, бер арасыңыз. Бұл завод изготовительный. Бұл тек байқаудан өткен көлік құралы ғой, инспектор, түсіп көрсеңіз болады, нарушениеңіз. Келіңіз. Құрметті жүргізуші. Басыңыз киіп алыңыз, үстіңізге киіп алыңыз. Қараңыз, 19 бөлімде келеді, сыртқы жарықтарды қолдану аспаптары, 19 бөлім 60 тармағында келеді. Егер туманник жанатын болса дейді, туманник, жақын жарық фараларымен бірге жанат дейді. Бұл туманник емес. Мына туманник емес пе? Келіңіз, келіңіз. Жоқ, маған керек емес. Авто, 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 авто емес, міне. Қараңыз, енді сіп қараңыз, мен машинаны өшіремін. Жоқ, қазір көрейін. Машинаны өшіремін. Өшеді ол. Мынау міне, авто дейді. Ол туманник, ол не туманник. Енді сіз фарыңыз жағыңыз. Қазір бір фарыңыз жағыңыз. Мен машинаны өшіремін. Мақұл. Жоқ, өшіресіңіз, мен түсініп тұрмын ғой. Анан туманник демейтін болсаңыз, сіз соқыр адамсыз онда. Кілтті алдыңыз, әдемі, кілтті алдыңыз. Енді ол алдыңыз, фар жағыңыз. Жақпай, мен қосам. Бұл автоматический жағы. Жарайды, мен сізден автомат сұрап тұрған жоқпын. Бұл автомат, завод. Бізде заводта автомат деп тұрмын. Ходовые огни, дневные ходовые огни. Енді жақсаңыз енді. Дневные ходовые огни деп тұрмын. Енді жағыңыз, фарыңыз жағыңыз, от алдырыңыз жанбай қалды әне. Фарын жағы жіберіңіз. Жарықтар. Жоқ. Бізде жақын жарық фараларды жағып жүру керек дейді. Күндіз. Туманник деген жоқ. Егер туманник жағатын болса, жақын жарық фараларымен қосылып жанады. Қызмет куәлігіңіз. Завод изготовительде дневные ходовые огни мен шығарылған. Дұрыс па? Жоқ. Автоматический жанады. Дұрыс түсінбей отырсыз. Жоқ, кіріңіз, числасына қатты қарап отыр. Қасқайрат Дәлбеков. Жан Заков Арман Тоқтарович. Болды. Әдемі. Тоқтарович. Қараңыз. Арман мырза. Получается, хаттама толтыртудан права нарушениеңіз мойындамайсыз ғой, нарушение емес қой бұл. Дневные ходовые огни. Нарушение емес, иә? Демек, біліміңіз. Мен жақпай кесем. Біліміңіз бар ғой, ПДД-дан. ПДД-дан, иә? Иә. 19 бөлім 6 тармағын ашып оқиықшы. Бар ма ПДД қасыңызда? ПДД жоқ, бізде планшет. Неге ПДД жоқ? Неге? Әрбір полицияға бердік деді министр. Планшеттен көріңіз, ашыңыз. ПДД-ны аш, ПДД-ны. Жаңағы номер неге беріп кеттіңдер? Жаңа номерді? Мен бермедім. 110-ға? Хаттама толтырылған. Аха, бірақ номерін кейін. Номерін қайталып берді. Кейін артынша әкеп бердіңдер ма? ПДД-ны ашып жіберіңізші, бәке. Зонтик жоқ екен, иә? Зонтик болса зор болар еді. Жаңбыр түсіп кетті. Сырыс, қазақшасына шықсаңыз. 602 арқылы кіріп кетпекшісіз ба? ПДД-ға? Көрсетеді, иә, сол жерде, иә, сразу. Машалла, бәрін, базын, чөпке дайындап қойған екен, иә? Иә, бізде бәрі дайын ғой бәрі. Сіздер де телефонда да ғой бәрі, дұрыс па? Телефоннан қарайсыздар, зейсіздер. Жүйелі арқылы. Сіз енді әкімшілік бұзушылық ашып тұрмыз ғой қазір. Көріп тұрмын, күндізгі тәуліктен жарып қалыпсында. Жарып, сұрату, асфальттарды. Жоқ, бұл мен жол жүрісі қағидасын айтып отырмын. Жол жүрісі қағидасын айтып отырмын да. Қағиданы ашыңыз. Бұған ішінде кәдімгі интернеті болады, иә? Бәрі бар. Салып қоямын. Жоқ, машина четкий. Баллондары да әдемі. Машинаға қараймыз ғой. Тағы нені аштыңыз ғой? Қойып тұр мен. Онда, ана, екінші камераны. Камераны әкеш, камераны әкеп түсіш. Пәс кетіп қалмаңыздар, иә? Мен ПДД-ны аламын. Жоқ, кетпеңіз. Дұрыс қой, қызметте болғанда не, нарушительде кете бере ма? Мен де қызметтемін, например. Мен де қызметтемін, сен ремен тақпадың деп кете береміз ба? Отырыңыз кішкене. Инспектор, вы отказываете составлять одному материал? Отвечает. А? Отвечает. Нет, я у вас спрашиваю. Если вы отказываетесь? Отвечает. Если вы отказываетесь, тогда давайте я вызову ответственного тогда. Хорошо, вызовите. Хорошо. Джан Заков, Арман Тоқтарович. Вот, один. Тоқтарович. Арман Тоқтарович.
Мына полиция қашып барады. Қазір біз оған кетіп қаламыз деген. Алтынсов Арман Ермуханович. Алтынсов. От слова 60. Не работает. Я на видео снимаю наш разговор. Да, Ермуханович. Да-да. Ну, кашпаратор, полиция. Зарегистрируйте мое обращение. Попросите потом экипажа остановиться. Міне, туманға қарсы фаралар алыс және жақын жарық фараларының қосылғанына қарамастан, габариттік оттар қосылған кезде қосылады деген пункт бар. Соны айтсам түсінбей жатыр. Атынан жүре бер. Роботы апарады ғой бізді. Екеуінде де табельный жазады. Иә. Олар уже сменін тапсырып кеткен ғой. Түсіндің ба? Сөйтіп иә, номер берген ғой. Иә, ана мен келіскен ғой, номерді берген ғой. Иә, сондай болып тұр ғой. Болды, 102 звондадыңыз ба? Тіркедіңіз. Енді не келеді дей ме? Иә, тексеру. Ана машинаның номерін неге берді? Тұрта, артқа қайт. Тұрта дейсің. Тұртасаңшы. Әу, Арман, тоқтасайш! Сон артынан түсе ғой. Оңдыған 102 звондады. Жұмыста жүрген сияқты. Жұмыста емес. Қашты дейсің ба қазір? Қашты. Міне жол жүрісі қағидасының 19 бөлім 6 тармағының талаптарын сұрап талап еткен кезде, ол біздікі заңды деді. Енді соның заңсыздығы екенін қазір. Встречен шықты, қарсы бақытпен шықты. Үлгеретін еді ғой. Үлгеретін еді ғой, жыпылықта ғой. Жыпылықта ғой, үлгеретін еді ғой. Болды енді таппайсың оны. 102 шақырамыз енді, қашып кетті, көрдіңіздер өздеріңіз. Қарсы бағытымен жүріп, қашып өтті. Очень приятно. Моя фамилия Алпысов Арман. Я сейчас нахожусь в населенный пункт Джетсе. Здесь нами было выявлено административное правонарушение со стороны сотрудника полиции, дорожной полиции, бортовым номером 216. Госномер 0276, если не ошибаюсь. Госномер 0276. Государственный номер, 13-й регион. Это цистерна автомашина? Служебный автомобиль, да, сотрудников дорожной полиции. А марка какая? Машина марка Сан-Рио. Киа Рио. А? Киа Рио. Киа Рио, Киа. Киа Рио, ма? Да, да, да. И мы попросили сотрудника второго инспектора составить административный протокол, он отказался. Они вместе с напарники вошли, второй инспектор, они сели в машину и уехали. У них у обоих отсутствует табельное оружие, значит, они, получается, находятся в неслужебное время на служебном автомобиле. Более того, они встретились с владельцем другой автомобиля без номера. Потом с багажника достали номер и выдали ему на руки. То есть у нас есть подозрение уголовного правонарушения, то есть коррупция. Ваша фамилия, как сказали? Алпысов Арман Ермуханович. А, что-то плохо слышно, как? Арткайда. Алпысов Арман Ермуханович. Давыдов Арман. Алпысов. От слова 60. Шаисов. Алпысов. Алпысов. Да, Алпысов Арман Ермуханович. Ермуханович, так. Ваш что-то телефон относится, да? Да, да, да. А вы позвонили в УСП, вижу на УСП.
Мы позвонили в районный отдел полиции, попросили ответственного сотрудника, но ответственного сотрудника так и нету, то есть дежурный не хочет реагировать. Я сейчас не перевожу. Позвоните на сотовый телефон дежурному. Yes. Телефон запишите. Говорите. 121. Как? 121. 121? Код, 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 айтсанши, код. Код, скажите, ЖЦ. Давай. Код, код, ЖЦ. Вы этот телефон в УЗБ записали? Я сейчас за группу напомню вам. 701-121-35. Вы информацию, будьте любезны, передайте сотрудникам управления собственной безопасности. Хорошо, ждем. Хочу написать заявление. Ай, да где-то помню, да что мне трудится. Мне трудится он, мне алдым сюда. Сейчас халан сырт на где-то парасында. Телефон мен сөйлескен кезінде тоқтап тұру керек қой. Қайсы? Мен сол. Мынаның іші деймін. Бір жазу жоқ сол. Здравствуйте. Здравствуйте. Следственная оперативная группа? Да, следственная оперативная группа. Да, это... Старший лейтенант полиции Ертуга. Как фамилия? Ертуга Данияр. Что-то не вижу. Ертуган Данияр, да, да. Халиулу, да? Дознаватель. Угу. До 23-го. Криминалист Анарбеков. Вы криминалист? Да. Анарбеков. Подождите, не вижу. Анарбеков Женис Мухидинович, криминалист, до 24-го. Все, понял вас. Да, я звоню. В общем, ситуация такая. Мы ехали по дороге, увидели спецмашину с проблесковыми маячками. Потом перед мечетью он остановился. Там была припаркована белая иномарка. Без госномеров передних. Потом без номеров. Потом один из сотрудников полиция в форме, форменного обмундирования, открыл багажник, оттуда достал госномер и выдал этому водителю. А у вас видеофиксация все есть? Да, да, есть. Потом тот поставил на машину, и они разъехались. Мы доехали до инспекторов, за ними проехали, попросили их остановиться, они остановились. Потом обратили внимание, что у спецмашины не было включены ближний свет фар. У него только противотуманки только включены, а это запрещается. Ну, согласно правилам дорожного движения. Мы сделали замечание, потом попросили водителя, не водителя, а пассажира, инспектора, принять соответствующие административные меры по фиксации, по составлению адм. Протокола. Он отказался. Это тоже фиксация есть нашего разговора. Все, понял вас. И еще я заметил, у них отсутствовали табельное оружие у обоих. То есть у меня создалось такое впечатление, что они после ночной смены сдали пистолет сегодня, выехали, встретились с этим водителем. Видимо, какой-то сабайлас был, коррупционная какая-то схема. И, соответственно, вас и вызвали. Все, понял. Напиши заявление тогда. Давайте, напишем. Можно ваше удостоверение? Может, здесь? Мы, наверное, рухсат перебили? Да, я вот думаю. Ну, рухсат перебили. Понял? Ну, вот это. Перебили. Мне даже достать дома? Да. Вы садитесь, я постою, я уже насиделся, можно сказать. Удостоверение ваше можно? Так, это у вас что, бланк, да? Бланк, да. Что за бланк это? Заявление. Заявление, да? Угу. Можно на русском языке? Все, на русском языке. И я бы хотел вас попросить, чтобы вы составили протокол устного заявления.
вас есть бла? Ну да, вот это хорошо. А то у многих сотрудников полиции отсутствуют бланки. Ну, все. Нағыз тергеуші келді. Камерасымен, фотосымен. Осылай жүріп отырмыз. Бастамай ақ арыз жазып алған жоқ. Түсіремін. Атыңыз білсем бұл? Данияр Мадин. Данияр. Вообще, не вижу смысла видеозаписи, потому что это не место преступления, правильно? Ну, айтқан ғой енді. Сіз бір видео көрсетесіз. Нет, сұрап. Нам скрывать нечего. Она видео бить попросит, чтобы спросить, она сертификатную метровую фотографию. Дикий кабинет тоже, а дикий кабинет тоже, она уже будет, а поймем, блин, блин. Не, смотрите, вот у вас же она не, смотри, вот у вас есть видеожетон, да? Согласно приказу, да? 700 какой? Или вы для семейного просмотра это? А? Господин лейтенант, или это у вас камера для домашнего просмотра потом? Или как? А? Нет, у нас есть с собой видеожетон. Правильно говорите? Да, да, правильно да. Говорите. А вот эта камера, это зачем? С какой целью? Просто смотрите, когда видеожетон снимают, там есть ответственные лица, которые несут ответственность, чтобы не было распространения, чтобы была выгрузка за дежурные сутки. Правильно же? Да. Преступление бы. И составляли протокол, да, с участием криминалиста, с использованием спецсредств, да, чтобы в протоколе все это можно было отразить. Да? Ну, здесь смысла я не вижу. Номер знаете, да? Да, да. Можно, да? Абермент не сдеталось, у меня бланка там много, да. Понятно, он сейчас стал жить? Да, найду. Обидок не есть. И это дознаватель до бумаса, я не знаю, как бы. Посиди сюда. Просто у меня есть подозрение, что там коррупционная какая-то составляющая была. Я влияю. Не, у нас... Есть органы, которые соответственные. Да? Ну, вы примете сейчас материал, да, соберете и направите заявление, УСБ. Объясните мне, направлю сразу департамент УСБ, там уже выяснение будет, как бы. Ну, вы же материал полностью соберете, да? Да, вот вы это... все пройдете со мной, я вам талон дам о том, что ваше заявление принято у нас в КУИ и так далее. Все верно. И... Номер телефона джазбок сразу, смс. Может, сразу в РУЗУ пойдем? Там же талон по-любому его. Да, гиляда номер. А что, у вас нету бланка, что ли? Ну, у меня нет. Если есть, давайте составим. Там в кабинете напишем, там же талон я должен выдать вам. Если я буду заходить в РУВД, вы будете говорить, что это следственный отдел, оперативный отдел, оставь телефон, оставь камеру и тому подобное, правильно же? Ну, талон же вы должны же получать. Ну, талон я могу из дежурки получить, правильно? В любое время, когда я захочу. Так я телефон микрофон. Буду мимо проходить. Нет, телефон нет. Неге? Стратегический объект, да? Вообще халық қабылдамайтын жер ма? Танкілер ішінде тығып қойды ғой, бомбалар, иә. Мы к вам в РУВД еще не ездили, но я надеюсь, у вас есть специальное помещение для приема граждан, да? Да, есть. И можно там. Можно там даже, да? Давайте тогда там туда пойдем. Нет, вы сперва скажите, у вас бланки есть либо нет? У меня есть бланки. Ну давайте тогда составим. Вы потом поедете, дежурному дадите весь материал, он зарегистрирует, потом, когда. Нам будет удобно, будем проезжать мимо, заедем. На русском, давайте. Я хочу, чтобы дело производства было на русском языке. Я же прямо на русском. Нет, у вас же бланк-то на казахском. Вы сейчас мне будете ознакомливать, чтобы я расписался, я не понимаю это.
Переводчик с вами. Переводчик приехал. Это же мое же право, да? Согласно 181 статье, да? Да, я вам объясню ваши права, там что. Да, вот видите. Вот я хочу, чтобы было на русском языке. Аудар перец вы здесь? Не я аудармаса, я аудар перел. Аудармаш. Что аудармаш имес, сіз... Жарай, дәке. Түсініңіз. Аудармашының құжатыңыз бар ма? Болды, түсініңіз. Что, сіз былай түсініңіз. Мен жетсаудан полиция бөлімі анықтаушы болып жұмыс атқарғаннан кейін, өзінің кодексі жазылған, яғни біз, яғни екі тілде жүргіземіз қылмыстық істі. Орысша, қазақша. Дұрыс қой енді, орысша тұлға айтып отырсың, сен бірақ қазақша бланк кеге орысша жазып отырсың да қазір. Өзі сіз сейчас мои же права сейчас. Ну я понял, все. Егер аударып беретін болсаңыз, аудармашылық құжатыңыз болатын болса, тергеушіден анықтамадан басқа құжатыңыз болса. Түсініп тұрмын мен сізді. Сізге согласие береміз. Енді қараңыз, мен өзім орысшада, производствода дела жүргізе беремін. Өйткені мен ағылшыншада сөйлеймін. Түсінсеңші, жарайды. 8 тіл сөйлеймін мен. Шынымен, бірақ мен құжатым жоқ та, аудармашы. Сізде бар ма сол? Енді қараңыз, мен сізге түсіндіріп айтайын да, сіз тыңдасаңыз. Мен біз РУВД-да, мысалы, жетісудан полиция бөлімінде бізде орысша мен қазақша тілде біз қылмыс жүргіземіз. Иә. Біздің ең уәкілетті, яғни отыруға болмайтын еді, сағатларымыз. Жоқ, бағаны бір кісі шықты да, отыра береміз де. Содан кейін. Білмеймін, аға. Біздің директор қазір айтып жатыр ғой. Я бос, бос. Сөз жоқ. Түсер үшін мұны арыз алайын. Ау? Түсер үшін гаражыңға барайық, сол жерде арыз жазып. Жоқ, сіз осы жерде тұрсаңыз. Гаражан бар ғой бізде ше. Қабылдау бөлімше. Камерамен кіріп, сол жерде отырып. Нет, вы же приехали на вызов же, правильно? У меня сейчас нету времени вместе с вами ездить. Я хочу, чтобы вы прямо сейчас приняли у меня заявление. Понимаете? Чтобы вы приняли сейчас заявление. Мы вас ждали 40 минут или полчаса, я точно сейчас не вспомню. Вы когда на дежурство заступаете, вы должны, у вас все будет вместе с собой же, правильно? Полиция келе жатыр сізге ма? А, это проверяш. Сіздер не ма? Кім еді атыңыз? Жеңіс. Андай, ковидке қарсы күресесіз ба? Күрес деп айтамын. Құрама басшылар. Күресінде бетпетте жүрген адамдарға перде тағыңдар деп, иә? Мен танымаймын, қазір мен айтсам түсіп кетеді. Уалейкумассалам. Теперь вы по вызову приехали, да? По вызову приехали. Я? Давайте познакомимся. Угу. Моя фамилия Алтысов Арман. Что мое удостоверение? Дознаватель? А, дознаватель. Дознаватель, дайте мое удостоверение. Вот мое удостоверение. Алтысов Арман. Алтысов Арман. Да. Теперь давайте с вами познакомимся. Так, Абиб Булаев Мухтар Исаевич, я заместитель начальника чего? Отделения, ага, до 24 года. Суть такова, сегодня, примерно где-то час назад, может чуть больше часа, мы ехали в населенном пункте, около мечети заметили, как служебный автомобиль остановился около гражданской машины. Потом один из инспекторов, в форме которой, вышел, открыл багажник, достал госномер и вручил водителю вот этой белой иномарки. Тот пошел, номер поставил. Потом они отъехали, мы поехали за инспекторами. Поморгали, попросили остановиться. Они остановились. Потом машину осмотрели, заметили, что инспектор полиции при движении не включил ближний свет фары. Только на противотуманках ездил. Только туман. Да. И про близковые маячки, ну это другое вообще. Мы сделали замечание о том, что это является административным правонарушением правил дорожного движения и попросили составить адматериал, то есть пресечь это нарушение. Протокол. Да, протокол. Его ж не напарник отказался. Потом я заметил, что у них нет у обоих табельного оружия.
А если нету табельного оружия, насколько я понимаю, значит они находятся не на службе. Видео с вами сидит, а с видео все есть. Курсы мы будем? Нет, мы прямо сейчас не можем предоставить по техническим вопросам. Джок, дружку, мне надо казать, мне уже до Бога джок. Нет, правильно. Джок, дружку, да? Мне надо уже до курун джок. Мен сон көру үшін келдім. Мәселен, дисплейдің асты жағын ұсынамай тұрса, мен хаттамасын жазатамын. Сол видеоны көрейін дедім да мен көзбен. Неге олар сонда өздерін білім жетпей ме? Неге? Білім жетеді. Біз заңнан көрсетіп беріп отырмыз ғой. Тұрды да машинасына мініп те қашып кетті. Қарыз бағытпен жүріп қыздан өтіп кетті. Ол видео бар ма? Видео шара қолданамыз. Біз сол видеоны көру үшін келдім ғой сізге. Дұрыс қой, енді видеоны YouTube-пен ақ көре бересіз, бүкіл халықпен бәрі. Сейчас смотрите, мы сейчас хотим подать обращение, чтобы вы зарегистрировали и отправили в управление собственной безопасности. Хорошо. Вот. Да. Кам, аква, кам. Это вам азно. Видон. Кам, видон, видон, бери мистер магазин, да? Я вам еще раз объясняю, по техническим вопросам мы не можем прямо сейчас вам предоставить. Че? Изъятие. Нет, нет, мы сейчас не можем предоставить. Мы предоставим на уровне образования. Вы же не будете расследовать этот материал, правильно? Будут рассматривать кто? Управление собственной безопасности. Мы туда на общих основаниях им предоставим. Я хочу подать. Ну, бланка нету. Вот бланка. Это на русском. А на русском? На русском надо, да. Я хочу, чтобы ваш сотрудник составил протокол устного заявления. Мы вас... А ты не Мухтар Атын. Мухтар Мырза. Бланка на екі түрде беріп көрмейсіз ба? Қазақ тіліне, орыс тіліне. Например, мына кісі қазақша түсінбейді да, оқымаған, орысша оқыған да, түсінбейді. Қазақша қазақша түсінбейді. Иә, енді қазір қараңыз, бір 40 минут өтіп қалды, бір күттік 40 минут. Қазір келген болдым уже, қазір келдім. Жоқ, біз күттік қой. Біз күттік қой, сіздер жай жүресіз қой. Сіздер жай жүресіз, басқа шаруаларыңызбен жүресіз. Алыс екенсіз. Вот, алдырайын вот. Не, бастатасыз ғой видеоны беруден, а? Видеоны берді, бастатасыз ғой? Я вам еще раз объясняю, по техническим вопросам мы вам сейчас его предоставить не можем. Вы это увидите на общих основаниях. Көрсең болады ма соны? Иә, көрсеңіз болады. Көрсе, чыңшы болсын, өшіру керек қой мынаның бәрін. Өшірсек, ұрып тастасаңыз. Ой, жоқ, сіз сүйтпеңіз, біз мынаяқтан көрсең болады ма? Мынадан көре алмайсыз. Мынадан көре алмайсыз. Жоқ, ол камера бізге келгенде істемей қалады. Жоқ, сізді ешкім ұрмайды, мен сізді ешқашан ұрмайды адамдар. Ұрмайды, сіз ұнамаңыз. Ұрмайды, ұрмайды. Біз сізді көмек береміз. Асқат болады. Сізді әрдайым көмек беруге дайынбыз. Сіз көрсетсеңіз, өтініш. Алла разы болсын. Өтініш, Асеке. Сізді әрдайым көмек беремін. Мен мынаны көрсету себебінен қазір тоқтату мақсатта. Бірінші видеода қазір қараңыз, мешіттің алдына келдік. Қазір қараңыз, 0276. Қазір поворот жағады. Заблуждение водитель болады. Біз сөйтіп ол поворот жаққаннан кейін амал жоқ, мына жағына тоқтау керекпіз. Көрдіңіз ба? Мен оның артында тұрғым келмейді ғой. Машина сия ма ана жерге? Енді былай тұрам. Бір кезде тіке жүріп кетеді поворот жағу деген. Сөйтеді ба? Кәдімгідей ПДД білмейді. Сұрақ қойсам қашып тұр, тоқтап тұр қараңыз. Енді поворот жағып тұр ғой, қазір қарасаңыз, поворот жағып тұр. Мына қараңыз, қазір поворот жағмайды ғой бағана. Енді тіке жүріп кетті. Заблуждение водительдің бар ма? Жол жүрісіне қатысушыларды шатастыру деген бар ғой. Не істеп жатыр мынау? Сөйтіп біз айналып келдік, біз айналып келдік. Қарам, дұрыс, қарамаға шықты деген көрсетсеңізші маған. Жоқ, ол қазір артынан қуған кезде. Қазір мынаның номерін алып, анаға номерді беріп отырған ана не. Сөйлесіп тұр ана кісімен. Номер береді, міне багажды ашты. Міне қолына номерді берді. Көрдіңіз ба? Алды ма ана кісі? Жеке тұлға алды. Қазір алдына салады. Біз сөйтіп кесіп өтіп үлгереміз. Болды, оны өзбышниктерге көрсетесің ғой. Жоқ, енді жалпы көрсет дегеннен кейін көрсетіп отырмын. Болды ғой, одан артық не керек? Так. Жаңа қарамағасы сөйтіп өтіп кетті дедіңіз ғой, соны көрсетіп жіберсеңіз. Міне. Мына машинаның алдында кетіп бара жатыр. По-моему, осы видео болды ғой. Тұр, Робудыға барамыз ба? Робудыға барайықшы. Робуды қызық болып тұр маған. Тұрма. А жоқ, бұл бағанағысы, бірінші видеосы. Машалла. Осында деген тұрпай қалатын. Астын түсіргеніңіз? Жоқ, асты уже біздер деп түсіргеніз. Мынау жаңа ПДД бағана тұманға қарсы фаралар алыс және
жақын фарықты шараларын қосылғанына қарамастан, габариттік оттар қосылған кезде қосылады деген. Мен соны айтып түсіндірсем, бұл туман емес, дұхо дейді ғой. Не қуасың ба? Сөзім соқырмады, бұл дұхо мен туманды айыра алмайсың ба десем, бұл дұхо заводта дұхо деп берген дейді де. Мен қазір кешке дейін тұрамыз, бір бланкадан сөз. Келеді. Келеді ма? Келеді, келеді ма? Болды. Әйтсе роудыңызды көрейік, онда қалай жұмыс істеп жатқанын. Оның бұны көрдік бұны. Просто они находились в нерабочее время. Они не на смене были, не на дежурстве. Они табельное оружие сдали. И тем не менее ходят, ездят, патрулируют. Кем цели там артнам багана? Харцы вах пенгаш пекли. Надо обстрелять. А вон кин уздин сикачам чурис. Ну, не так посолали. Вот ан джаз пирс, узунника, узунка чурис. Бизнес кызмет. Болт, рахмет, сізге. Просто вот, вот такое творится у вас на территории. Сад был, жақсы. Ана сонда 0103 кімдікі болды? 0113. Енді анықтаймыз бізге. 0103. 90 бізде былай да? Мына жерде түсінесіз бе? Бізде былай. Анау адам материал апарады сотқа, арест береді ғой мәселен. Адам арест, іші байдағандар береді ғой. Бізде Сарағашта бар еді. Үстіс бүрінік деген бар еді. Жалып қалды. Жалып қалды, Чардара. Келес, Абай, бәрі бізге келеді. Мен қай ауданнан келген білмеймін мен. Алып келе жатыр. Арест болады. Сонда бір командирмен жүрген машина болуы мүмкін. Бірақ біз жетсе айтқанбыз. Шарамен неге келген болуы мүмкін да, бір қызмет бар. Ол да белдік таппаған да. Соны түсіріп. Онды күрсте аласыз ғой оны қалаңыз. Істей береді. Маған қызмет. Жақсы қызмет атқарып жатыр ғой. Просто вызов бергеннен кейін кішкене тезірек келсе сол дұрыс болар еді. Одан кейін болып қалды, мен задержка болып қойса болып қалды ғой. Дознавательда бланкі көп екен де, бірақ бір бланкі жоқ екен. Бұл орысша бланк жоқ. Енді оны қадағалаймыз оны. Енді генеральный прокуратура мен перевод тап беремін дейді. Мұнда перевод шыққан жатып көрсетсем жоқ болды. Жоқ болды. Мен дейтініңізді алып қойдым. Нақ береді. Жоқ, бұл жігітке претензия жоқ, просто единственное бір бланк жоқ болып тұр. Енді сіз жалпы былай формасына да бәріне қарайсыз ғой, тікелей иә. Бағана кісілерінде екі үйінде жилеттілер жоқ, киіп алыңдар десек жоқ дейді. Демек явно жұмыстан шыққан да мына кісілерінде. Жоқ, жұмыстан шыққан нәрепте олар. Жилеттілер кішкене андай сәл түрлі жерлерінде. Жаңағы патрульный 216 борт қазір жұмыста жүр ма? Иә. Жұмыста? Кабельный оружие жоқ қой оларда. Бар ба? Жоқ деймін. Ой, камераға түсірдің ғой, жоқ. Жоқ, тексеріңіз. Білесің бе, бір жерге арендаға беріп кеткен шығар, ана темірландағыдай. Темірланда біреу ұстап қалай қалай түсінгенін білесіз ба? Біріншіден удостоверениесін ашты ғой таныстыруға. Сол кезде карточка заместителя бар да, выдача оружия, сол тұр. Опа дедім да, опа дедім да, енді жанына бүйтіп қараса мылтығы жоқ. Тексереміз. Проверяющий бар бүгінгі түскен, тексереді. Дұрыс. Маған қызметтеріңіз бар ма? Маке, әдемі. Өз функциялық міндеттемелеріңіз әдемі атқардыңыз. Енді сыртқы бейнесіне жақсылап не қылып қойсаңыздар, Қазақстанды бетке тұтар, бет перделер ғой. Әдемі. Қадағалаймын. Күшті болып жүрсе. Жақсы, маке, рахмет. Та бірінші мен алсам. Үш рет жазып бересіздер ма? Иә. Таулады ғой өзіңіз. Жақсы, аға. Аға. Ана болды, жақсы. Орна, орна, заменяющий был друг. Неге? Әбетті. Қандай әлі? Әдетсіз істейді ғой бұл. Сондар әбетсіз істейді ғой. Рано, до свидания, спасибо. Максе, әлі әбетсіз отыр. Все, до свидания. До свидания. Жақсы. Бектай ма? Бектай ма дақыңыз? Бақберген. Бақберген, Бақберген.
тиісті хаттамасын толтырып беретін болдыңыз. Бақ бермес, сіз қазір енді қасыңыздағы жүргізушіні толтыратын болдыңыз ба? Білдіңіз ба, қыдырдың бұзған? Мойындадыңыздар ма? Бақ берген? Мойындадыңыздар ма, қыдырдың? Посмотри, Асеге, қазір мұны қарау бар. Бағана болған жоқ. Ішіндегі бағана ғана карточка. Сіз жанды номер алып кетті дедіңіз ғой, мешіт жаққа. Әлихан, жанды сіз жанды номер алып кетті дедіңіз ғой, мешіт жаққа. Номер алып бердіңіз ғой сіз? Оған міне. Оған уже. Оған да толтырылған. Жүз Тойота. Числосын көрейікші. Сағатын бер. Сағат жоғарыда ғой, жоға міне. Мына сүт жүн дедім. 12 қанша? Да, болыңыз. Дүйсенбей Сағидолла міне. 101. 101-ді көрсеттіңіз бірінші. Номер. Номерін көрсеттіңіз. 110. 110. 110. 110? Жоқ, жоқ, бұл басқа номер. Осы. Е, братан, басқа номер, қараңыз. Осы. Жоқ, жоқ, қазір, қазір, кішкене қалтыратпай тұрыңыз. Міне, 110. Өзіңіз қате айтып отырсыз қазір. Жоқ, 110 ОЖБ деп тұр. Бізде НЖБ. Қателесесіз. Мен осы нөмірді бердім, осы нөмірге хаттама толтырдым. Алдадыңыз сіз. Сағат нешеде? Сағатын көрейік мақұл. Мас сағатын көріңіз міне. 110 ұқсайды екен номеріңіз. Бірақ ол ОЖВ деп тұр. 12-3-те. Бізде фиксасы бар ғой бәрі. 12-3-те мен толтырып бергенмін. Бізде 12. Полиция тіке жүріп бара жатыр ма? Тіке жүріп кетті. Мен жақтасам. Нешеде еді сол кезде? 12-36. 12-36. 12-36. 11.36 ма? 11.36. 12-де болған жоқ. Иә, 11.36. Иә, 11.36. 11.36. Мақұл, YouTube-қа бәрін дәлелдеп шығаратын боламыз. Номерін бер, одан кейін біз хайвашқанан кейін толтырып отыр да. ОЖБ, көрдіңіз ғой, ОЖБ ғой, ОЖБ. Қайтадан көріңіз. Мен қазір мәкеңе видеоны көрсетем. Видеоны дәлелдеп бердім, ОЖБ емес екен. НЖБ екен дәлелдеп бердім. Көрдіңіз ғой, біз хайвашқанан кейін толтырып отыр да. ОЖБ, көрдіңіз ғой, ОЖБ ғой, ОЖБ. Қайтадан көріңіз. Мен қазір мәкеңе видеоны көрсетем. Или келіңіз өзіңізде. Сразу на месте көрсетесіз. Просто түсініп тұрмын. Түсініп тұрмын. Қай жерде шығу керек? Біліп тұрмын бәрін. Четко прекрасно түсініп тұрмын. Ақ машинаның нөмірін көрсет. Ол жұбыны тауып беріңізші маған. Ол жұбы ма? НЖБ ма? НЖБ. Пожалуйста. Бәке! Левый протокол. Біліп тұрмын сіздердің системаларыңыз. Попозже. Бізді ұйықтатып отыр ғой. Бәке, бізге өтпейді ол. Бәке, детсадта болатын еді. Детсадта болатын еді. Шатасы көрсеткен жоқ. Жоқ, бәке, уақытында өші. Мен ашықтың жазым ба? Ашықтың жазу деген нәрсе болмайды ғой. Бейк кодпен шығады ғой бәрі. Сол енді бекен, иә? Бәке, жауап берсеңізші, кісі болмай енді. Ателігіңізді мойындайсыз ғой. НЖБ болып шықты ғой. Дұрыс па? Болды. ОЖБ екен. Мәке, не істейміз? Задний числом толтырады, не қылады? Уақытта дұрыс келіп тұрған жоқ. Біздің толтырған уақытымызда басқа, түсірген басқа. Қатты тексеремін ба? Тексерсеңізші. Сол бәріне тышатын жауап беріңіз. Біз анау детсадта жүрген балдар емеспіз ғой. Юридический бітірген, біліміңіз бар. Мәке, рахмет. Жақсы. Телефоныңызды алдық, ешкімге жарияламаймыз. Болды. Жақсы кеттік біз. Міне кеттік. Бәрін дәлелдеп бағанағы бандыны қуған Хамит деп па? Не болып кетті өзі? 110 НЖБ еді бұлардың номерін алып шешіп какой-то бір сыбайластық болып жүргені. Олар алатта асығыстықпен толтырған ғой. Біз 11.36-та түсіріп видеоны. 11.43-те ма аяқтаймыз ғой видеоны. Кейіннен ары жазуға кетеміз соның ішіне. Соның арасында бұлар әйтеуір хаттаманы планшетпен толтырған ғой. 12.03 пе 12.08-де толтырған.
Бак берген папалза, короче. Алдап, алдап. И то басқа асығыстықпен 110 OJB деген машинеге толтырып жіберген бұл Toyota Surf Hilux. Ана Hilux жылап атқан шығар. Мен ештеңе барып жүрген бұзбап едім. 7 сайға бармап едім деп. Ой Алла.